Ал төле биліктер жыл жаңарар тұста өркенеттің игілігіне ие болды. Екі бірді елді мекен орталықтандырылған сумен қамтылса, Қазығұрт мөлтек ауданындағы қордыланған жол мәселесі түбегейлі шешімін тапты. Сондай-ақ, екі елді мекендегі көпірлер жаңадан салынып, ауыл арасындағы байланыс жақсарды. Балапан бағдарламасынан да шарапат бар. Қаратөбе және Көксәйек ауылының тұрғындары жаңа жылды ерекше деммен қарсы алатын болды. Мереке қарсаңында орталықтандырылған су жүйесі халыққа қуаныш сыйлады. Тіршілік нәрі әр тұрғынның үй алдына дейін жеткізілген, күні-түні үздіксіз ағады. Игілікті іске ауыл жұртшылығы дән риза. Біздің ауылда да осы, бүгін 6 ауылда осы су жүйесі беріп, су мәселесі шешілген деп отыр. Сондықтан бұл кісілердің бәріне біз үлкен халықтың атынан, ауыл тұрғындарының атынан рахмет айтамыз. Оқушылардың жұмыстарына абырой тілейміз. Еліміз өркендей болсын, бақытты болсын, өсіп өне берейік. Ауданда бас аяғы 55 елді мекен болса, оның 51-і қазіргі таңда таза ауыз суға қол жеткізген. Кеңес заманнан қалған құбырлар қайта жаңартылып жатыр. Жоспар бойынша 2018 жылдың соңына дейін аудандағы барлық елді мекендер үздіксіз ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Бұдан бөлек ауыл арасын байланыстырғатын көпірлер де тұрғындардың игілігіне берілді. Оған қоса бүгін енді бірнеше көпірлер іске қосылды. Біз енді таулы ауданға жатамыз. Соның есебінен 40-тан астам үлкенді кішілі көпірлеріміз бар біздің. Енді тау өзендері бар. Соған байланысты енді жаңағы көпірлер кейде істен шығып жатады. Біз сол 5 көпірді жаңадан салып шықтық, оныңда бүгін іске қостық. Бұл да өте бізді қуантады. Жаңадан ашылған нысандардың ішінде бөбек жайда бар. Сыйымдылығы 120 орын. Заманауи оқу құралдармен жабдықталған. Ауданда балдырғандарды балабақшамен қамту көрсеткіші бүгінде 76,5%-ға жетті. Келер жылы бұл меже 80%-дан асатын болады. Күн санап өркендеп жаңа нысаналар мен толығып отырған Төлебе ауданында биылғы жылы 30-ға жуық әлеуметтік нысана іске қосылып пайдалануға берілді. Өндірісі өркендеп, ынтымақты еңбек етіп қол жеткізген жетістіктеріміздің барлығы еліміздің халық мүддесі үшін жүргізіп келе жатқан сара саясатының нәтижесі деп білеміз. Төлебе ауданынан Арайлым Байниязова, Асылбек Өтебаев, оңтүстік ақпарат.